Сәлем оқушылар, мен Ардама қош келдіңіздер. Бүгінгі бізде санау жүйелеріндегі соңғы сабақта екілік санау жүйесінен 8-дік, екіліктен 16-ға және де 8-діктен 16-ға оңай сандарды ауыстырудың оңай тәсілдерін үйрететін боламыз. Ең алдымен екілік санау жүйесіндегі санды 8-дік санау жүйесіне ауыстырып көрейік. Ол үшін біз санды сонынан бастап үшеуге бөлеміз, яғни 110-ды бір бөлеміз және де 100-ді бір бөлеміз. Осы 110 және де 100 деген сандарды екілік санау біз ондық санау жүйесіне ауыстырып аламыз. 110 саны бізде 0, 1, 2. Есептегенде 2-нің квадраты қосылған 2 тең 6-ға. Ал 100 саны бізде 4-ке тең. 0, 1, 2 дегенде 2-нің квадраты тең 4-ке тең. Яғни 46. 8 санау жүйесінде дәл осындай 46 деген сан шығатын болады. Келесі санды біз 8-дік санау жүйесіне ауыстырып көрейік. Оны да дәл солай соңғы саннан бастаймыз. 3 сан және де мына жерде бізде 3 сан жетпей қалды, оны біз 0 деп ала саламыз. Бізде 10 саны 10-дық санау жүйесіне ауыстырған кезде 2-ге тең болады. Ал 111 саны 7-ге тең болады. Яғни бұл сан бізде 27-ге тең болады 8 санау жүйесінде. Келесі біз 16-дық санау жүйесінде, екілік санау жүйесіндегі санды 16-дық санау жүйесіне ауыстырып көрейік. Бұл жолы біз 3-тен емес 4-тен алатын боламыз. 4-тен аламыз және де 4-тен аламыз. Бізде 1000 саны екілік санау жүйесіне 10-дық санау жүйесіне ауыстырған кезде 8-ге тең болады. 0, 1, 2, 3 деп алсақ, бізде мынаның бәрі 0-дер. Ал мынау 2-дің 3-ші дәрежесі ол бізде 8-ге тең. Яғни 8 және де 8 болады. 88 деген сан. Біз енді келесі санды екілік санау жүйесіне 16-дық санау жүйесіне ауыстырып көрейік. Мынаны аламыз және де былай аламыз. Бізде 101 деген сан ол 10-дық санау жүйесінде 5-ке тең. Яғни сол 5-ті жазамыз және де 1-ді жазамыз. Келесі бізде 2f деген 16-дық санау жүйесіндегі санды 8-дік санау жүйесіне ауыстыруымыз керек. Ол үшін ең алдымен екілік санау жүйесіне ауыстырып аламыз. Шыққан мәнді 8-дік санау жүйесіне ауыстыратын боламыз. Мынау бізде 2 10-ға тең, ал бізде f ол 15. Бөліп көрсетсек болады, немесе 1 деген санға тең болады. Сіздер әрине бөліп көрсетейін. 2, 15 азайт 14, 7 жерде 2 14, қалдық 1. 7-ні 2-ке бөлеміз, бүтін сан 3, көбейтсек 6, қалдық 1. 3-ті 2-ке бөлеміз, 1 және де 2-ні азайтамыз, қалдық 1. Яғни байқап отырғандай 111 деген санға тең болады. Яғни бізде санау жүйесі 16-дық санау жүйесін 2-ге ауыстырған кезде мынандай сан шығады. Енді біз осы санды 8-дік санау жүйесіне ауыстырамыз. Дәл осылай бөліп аламыз. Мынау бізде 7-ге. Есептеп көрсеңіздер болады. Мен алдыңғы сабақта көрсеткендей, мен уақыт үнемдеу үшін тезірек жазып кетіп жатырмын. Мынау бізде 7-ге тең, ал мынау бізде 5-ге тең, яғни 57 цифрасына тең болады. Есептің жауабы 2f16 тең 57 8-ге. Келесі сан бізде 8-дік санау жүйесіндегі санды 16-дық санау жүйесіне ауыстыруымыз керек. 2 бізде 10-ға тең, ал 5 бізде 101-ге тең. Дәл осы санды енді керісінше ретпен алатын боламыз. Төртеуден бізде 1-дің өзі түседі, ал 101 бізде 5. Нәтижесінде 25 8-дік санау жүйесінде 15 16-дық санау жүйесіне тең. Осымен сабағымыз аяқталды. Осымен көрсеткен заттарды практикада қолданып, өздеріңіздің есеп шығарудағы жылдамдықтарыңызды арттырсаңыздар болады. Келесі сабақта кездескенше.